Тек қана алға және тек қана бірге. Салют балаларды сауықтыру орталығында мектеп оқушыларының демалыс маусымы қызу жүргізіліп жатыр. Бірінші маусымға 300-ден астам оқушы келсе, көңілді уақыт өткізіп денсаулығын нығайтып, жаңа білім мен ерекше әсер алуда. Маусымның ашылуына біздің түсіру тобымыз қатысып қайтты. Толығырақ тілші бейне материалында. Жаз мезгілі басталып, оқушылар демалысты пайдалана отырып, әр күндерін тиімді пайдалануда. Бұқар Жырау ауданы Асыл ауылындағы салют сауықтыру лагеріндегі демалыс және сауықтыру бағдарламасының негізі осылай жүзеге асуда. Оқушылар бұл мекенге үйреніп, лагер бағдарламасымен танысып, тіпті маусымның ресми ашылуына тұсау кесер мен спектакльдерде дайында білгерді. Осы жазғы демалыста лайық өзіміздің жоспар бойынша өткізетін іс-шараларымыз бар. Әртүрлі кружковой деятельностьтарымыз бар. Осы бүгінгі біздің ашылуымыздың салтанатты ашылуына біздің спонсорымыз Келімбетов жақсы балаларға сый-сияпат жасады. Білім мен ойын сауықпен ұштасқан демалыс облыстағы барлық жазғы лагерлердің ұстанымы. Гаджеттермен және мүмкіндігінше белсенді және танымдық ойындар оқушылардың уақыттарын қызықты өткізуге әкелген. Қарағанды облысы бойынша 8 қала сыртындағы лагер өз жұмыстарын бастады. Кешегі күні ғана облысымыздағы алғаш рет киіз үйлі лагеріміз ашылды. Ол, яғни, ұлттық салт-санамызды, дәстүрлерімізді дәріптейтін, балаларды туризмге үйрететін, оқушылардың бойында патриоттық сезімді дамытатын лагер болып табылады. Биыл бірінші 10-ші сыныптарда 160 мыңға жуық оқушыны жазғы демалыспен қамту, бос уақытын өткізу және жұмыспен қамту жоспарлануда. Ауылдық лагерлерге жолдамалар әлеуметтік осал отбасылардың балаларына басымдық беріледі. Облысымыздағы 5 балалар үйінің барлық тәрбиеленушілері қала сыртында демалатын болады. Күндер тез-тез өтеді, бәрі күшті болады. Мен бірінші келгенде мына жерде өзім қайтсам болады. Кішкене ялдым бір адамдардан, кішкене ялып тұрдым да. Сосын бірақ адамдардан жиі өте күшті. Біздің вожатыйларымыз мысалы андай бір-бірімізді таныстырып, күшті ойнап, андай күшті айтады, бәрін түсіндіреді, ұрыспайды. Салют лагерінде 6 мезгіл тамақ беріледі. Мұнда білікті дәрігерлер де жұмыс істейді. Балаларды полиция қызметкерлері күзетеді. Мұндағы тәрбиешілер мен оқытушылар лагердегі балалардың қызықты уақыт өткізуіне және олардың денсаулығын жақсартуға қолдарынан келгеннің бәрін жасайды. Оларды көптеген қызықтар күтіп тұр. Бұл конкурстық бағдарламалар, эстафеталар, концерттер, викториналар мен ойындар, хобби сабақтары, шығармашылық студияларда қарастырылған. Жарылғап Жағыпар, Мейіржан Жұмамұратов, Равиль Валиев, Пис Шарна.